Бақ өкілдеріне арналған онлайн тренингтердің соңғы аптасы цифрландыру тақырыбына арналды. Спикерлер қатарында белгілі IT мамандар мен медиатренерлер, Зерде холдингі басқарма төрағасының орынбасары Павел Коктышев, Учет кезет порталының негізін қалаушы Максим Барышев болды. Датком кезет сандық жобасының авторы Тимур Жаркен және продюсер Дамир Құрмановтарда сөз сөйледі. Спикерлер жедел цифрландырудың және оны бұқаралық ақпарат құралдарында сауатты жариялаудың маңыздылығын атап өтті. Бүгінде интернет экономикасы қарқынды дамып келеді. Барлық жаһандық деректердің 90% соңғы 2 жылда ғана жасалды. 35 миллиард құрылғы интернетке қосылған. Бірақ сонымен бірге үкіметтер мен корпорациялар жыл сайын жаңа құбылыс, кибершабуылдарға қарсы тұруға 250 миллионға жуық ақш долларын жұмсайды. Бұқаралық ақпарат құралдарына арналған тренингтер аясында журналистер Қазақстандағы цифрландыру үрдісі, жеке деректер мен зияткерлік меншікті қорғау туралы, сондай-ақ журналистер сенімді ақпарат ала алатын ресурстар мен дерекқорлар туралы білді. Статистика комитетінің деректер базасы бұл журналистер мен талдаушылар үшін бірегей деректер базасы болып табылады. Бүгінде қаржылық есептілік депозитарийі бойынша деректер бұл Қазақстан кәсіпорындарының қаржылық жағдайы туралы тамаша деректер. Сондай-ақ Кобра кезет сияқты контрасеріктестерді, заңды тұлғаларды және аналитикалық журналистикаға арналған көптеген ресурстарды тексеру қызметі бар. Қазақстандық сарапшылардан бөлек журналистерге ресейлік продюсер «Такие дела» порталының бас редакторы Сергей Карпов та тренинг өткізді. Ол инновациялық журналистика, медиа тұтынудағы өзгерістер және сторителлингтің жаңа тәсілдері туралы айтып берді. Сондай-ақ ол интерактивті фильмдер мен анимациялық журналистік шығармалар жасаудағы тәжірибесімен бөлісті. Бір апта ішінде цифрландыру бағытындағы тренингтерге 280-ге жуық адам қатысты. Қаржы, құқық, медицина, дін, сондай-ақ цифрландыру саласындағы өзекті сауалдар бойынша ақпаратты халыққа жеткізудің тиімділігін арттыру әлеуметтік жобасын азаматтық бастамаларды қолдау орталығының гранттық қаржыландыру шеңберінде және Қазақстан Республикасының ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің тапсырысы бойынша Алматы Номад саяхатшылар клубы қоғамдық бірлестігі іске асырады.